Әйелдер жаһандық қауіпсіздік пен орнықты дамуды қолдайды. Осындай тақырыппен ұйымдастырылған екінші Еуразиялық әйелдер форумы аяқталды. Қазақстан делегациясының құрамында саясат, кәсіпкерлік және өзге де салаларда жетістікке жеткен жандар болды. Баяндама жасаған еліміздің мемлекеттік хатшысы, тұрақты және әділетті қоғам құру үшін әйелдер экономикалық өмірдің барлық саласында белсенді атсалысуы қажет деді. Біздің елде әйелдер мемлекеттің дамуына сүбелі үлес қосып жүр. Шағын және орта кәсіпкерлік субъектілерінің 44%-дан астамын әйелдер басқарады. Салаға мемлекет тарапынан да үлкен қолдау жасалып жатыр, дейді мемлекеттік хатшы. Ол өз баяндамасында әйелдер индустрия 4.0 тұрақты алаңын құру сияқты бірнеше ұсынысын жариялады. Президент Нұрсұлтан Назарбаев әлем 21-ші ғасыр манифестінде өткен ғасырлардың қасіретті қателіктерін қайталауға жол бермей, әлемді соғыс қатерінен және бүкіл әлемдегі миллиондаған адамның күш-жігерін жұмылдыруы қажет деді. Біз Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесінің әйелдер, әлем және қауіпсіздік резолюциясын толыққанды қолдаймыз. Сондықтан да бітімгерлік миссияларына әскери қызметтегі әйелдерді де дайындап жатырмыз.